Армысыздар, бұл қаржылық, құқықтық және цифрлық сауатты арттыруға арналған білген абзал бағдарламасы. Қазіргіде ақпарат дәуірінде заман ағымынан қалмай бәрін білген дұрыс. Біз түсінікті жатық тілде түсіндіреміз, талдаймыз, пайдалы кеңес береміз. Ипотекалық сақтандыру дегеніміз не? Оны жасату үшін қанша қаражат қажет? Ипотекалық сақтандыру қандай кезде керек болады? Сақтандыру компаниялары пәтердің толық құнын өтеп бере ала ма? Бүгін осы тақырыпты қаузаймыз. Ипотеканың мерзімі ұзақ, тәуекелі басым. Сондықтан оны алған кез келген адам ақшаны уақытылы төлей алмай қалсам не істеймін деп ойланатыны рас. Болмаса сатып алған үйіме төтенше жағдай, табиғи апаттан зақым келсе қайтемін деген сұрақтар да толғандырады. Су басып, өрт болып, жер сілкінсе пәтерден айырылу қаупі бар. Ал ипотеканы сонда да төлеу керек. Кейде ауру салдарынан жұмыс істеуге мүмкіндік болмай жатады. Ондай кезде несиені жаба алмай қалуыңыз әбден мүмкін. Бірақ ипотекалық несие бойынша қалайда қарызды төлеу міндеттеледі. Жағдай түзелмесе, сот арқылы үйіңізді тартып алуы да ықтимал. Осындай келеңсіз жағдайға тап болмас үшін ипотека алатын кезде банк өкілдері сақтандыру полисін жасатуды ұсынады. Осы күні кепілдегі жылжымайтын мүлікті де өз өміріңді де меншік құқығын да сақтандыруға болады. Ол нарықтағы компаниялардың ұсынысына байланысты. Қызмет құны да әртүрлі. Кепілдегі жылжымайтын мүлікті қалайда болсын сақтандыру керек. Өйткені бұл ипотеканы рәсімдейтін кезде міндетті талап болып есептелінеді. Мұндай сақтандыру ипотекаға сатып алынған тұрғын үй өрт кезінде бүлініп қалса, немесе су басу кезінде қирап қалса, жарылыс салдарына зақым келсе қажет болады. Заңгерлер сақтанған адамның ғана ұпайы түгел дегенді айтады. Қазір үйді де түрлі бағытта сақтандыруға болады. Нарықтағы компаниялар олардың стандартты тізімін ұсынады. Бірақ кез келген адам қосымша қаражат төлеп оны толықтыра алады. Сақтандыру компаниялары әдетте үйді өрттен, газдың жарылуынан, табиғи апаттардан, су басудан сақтайды. Кейбірі зілзала кезінде болатын шығынды өтеп беруі мүмкін, бірақ барлығы бірдей мұндай тәуекелге бара бермейді. Сақтандыру полисі бір жылға ғана жарамды, бірақ оны жыл сайын ұзартып отыруға болады. Кепілге қойылатын мүлікті сақтандыру құны ипотека мөлшеріне тікелей байланысты. Жыл сайын несие өтілген сайын ол азая береді. Несие сомасы неғұрлым аз болса, сақтандыру соғұрлым арзан болады. Полистің бағасына тұрғын үйдің жай күйі, оның салынған жылы мен қолданылған құрылыс материалдарды әсер етеді. Мысалы, монолит жаңа ғимараттағы пәтерлерді сақтандыру 80-ші жылдардағы панель үйлерге қарағанда арзанырақ болады. Қазір құны шамамен 30 миллион теңге тұратын пәтерді сақтандыру, ол 100 мың теңгенің төңірегінде болады. Кепілдегі үйді сақтандыру үшін бірнеше құжат қажет. Келісім шарт жасайтын кезде жеке куәлік, жылжымайтын мүліктің техникалық паспорты. Кепіл шартының бірінші және соңғы беттерінің көшірмесі. Тұрғын үй заемының шарты керек болады. Сақтандыру компаниялары шығынды өтемей қоятын кездер де бар. Мәселен, пәтер сол үй иесінің кінәсінен бұзылса, ішке әрлеу немесе жиһаз бүлінсе, сақтандыру компаниялары ақша төлеуден бас тартады. Негізі ипотека алған адамда кез келген жағдайға ұшырауы мүмкін. Денсаулығы күрт нашарлап, еңбекке жарамсыз болып қалатын кездер болады. Осының алдын алу үшін өз өміріңді сақтандырып қойған абзал. Қатты сырқаттанып, уақытша жұмыс істей алмай қалсаңыз, сақтандыру компаниялары сол аралықта несиеңізді төлеп береді. Ал егер адам қайтыс болған немесе мүгедек болып қалған жағдайда ипотеканың қалған бөлігін толық өтейді. Сақтандыру полисінің бағасы көп факторға байланысты. Оған қарыз алушының жасы, отбасылық жағдайы, денсаулығы, несие мөлшері әсер етеді. Орташа алғанда сақтандыру құны қарыз көлемінің 1% құрайды. Банктер белгілі бір сақтандыру компаниясын таңдау керек деп ешкімді мәжбүрлей алмайды. Тек ұсыныс ретінде айта алады. Сол себепті бірнеше компанияға хабарласып, шарттарымен мұқият танысып шығып, барлығын есептеп, нақты бір тоқтамға келгенде ғана келісім шарт жасау керек. Бүгінге осы қаржылай құқықтық және цифрлық сауатты болайық. Әрине, бұл үшін бәрін білген абзал. Аман болайық. 24 кезде телеарнасында кездескенше.